Бізде тәптәурек басталатын жобаның соңы айқай шуға ұласып кететінің соңғы кездері жиі байқайтын болдық. Автонесиеге қатысты шу әлі басылған жоқ. 18 секундта 761 адамның өтінішін қабылдай салған әлгі платформаны неткен құдірет деп түсінбей жатқандар көп. Көп адам таңғы 10-нан бастап тапжылмай отырады, бірақ сол күйі өтініш бере алмаған жүйе қатып кейін тіпті мүлдем істен шықса керек. Көбі мұнда бармақ басты көз қысты әрекеттердің болғанын жасырмайды. Олар әлгі тізімге енгендер бәлкім таныс тауып, ақша сұнған шығар деп күдіктенеді, сөйтіп тізімге елден бұрын тұрып қойған деседі. Мұның ақ қарасын ешкім анықтап жатқан жоқ. Жауаптылар жиын өткізіп, тізімге енген әлгі адамдардың өтінішін қарастырамыз деді, арасында талапқа сай келмейтіндері болып қалуы әбден мүмкін екенін айтты. Не керек көлік аламын деп көбірек үміт артқан адамдар енді келесі айда бақ сынап көреді, бірақ ол кездегі лимит 100 адаммен ғана шектеледі. Ақбота Базарбай осы тақырыпқа қатысты материал әзірледі. Жеңілдетілген автонесие бағдарламасының басталғанына бір жыл өтпей жатып, талаптары қайта өзгертілді. Бұдан былай автокредитке өтініш беру ай сайын тек электронды платформада жүзеге асырылады. Орындар да шектеулі. Пилоттық жобамен өтініш осы аптаның басында, яғни 6 ақпан күні қабылданды. Автокөлік алғысы келген әр қазақстандық онлайн платформаны таңнан бастап аңдыды. Тура 10:00-де өтінім беру басталу керек еді. Алайда 1 минутта өтпей жатып, сайт істемей қалған. Нұрсұлтан жеңілдетілген автонесиеге өтінім беріп үлгер алмай қалғандардың бірі. Айтуынша, таңғы 9-дан сайтқа кіріп дайындалған, алайда бабы болғанмен бағы жанбапты. Бағымыз берманы ма енді, келешекте тағы да болады деп отыр ғой енді. Әр ай сайын 100 адамнан деп, құдай берсе сол сәттікке үлгереміз деп ойлап тұрмыз. Ал Данияр бағы жанғандардың қатарында. Ол сағат 9:45-тен бастап өтінім беру батырмасын әр минут сайын басып отырған. Өтінімі қабылданған бойда автосалонға келіп, алатын көлігін таңдапты. Сағат 10-нан 2 минут кеткенде заявка одобрен деп шықты, подпись цепі. Соны қол қойдым да, одан кейін ашып шығып сайтты вообще құлақ қылдым. Сол құлағаннан кейін мен ойладым, бітті, қайттым деп. Одан кейін сайтта тексеру бар ғой, енмен өзің заявка өтін, соны тексерігім өтіп кетті заявка. И сразу звондаем, олар күте тұрыңыз, қазір менеджер перезвонит. Дегеннен кейін мен звондаем, менеджер жүгіріп келді, жүгіріп келдік, міне банктан одобрение алдық. Әлеуметтік желіде кейбір адамдар сағаттың 10 болғанын күтпей-ақ өтінім беріп тастапты деген ақпарат тарады. Күдік тудырғандар үшін скриндалған суреттері де шығып жатты. Өнеркәсіпті дамыту қоры бұны фотошоп дейді. Мақсат деген азаматтың тіркеліп үлгергені рас, бірақ сағат 7:00 емес. Мен оның өтінімін өзің емес, не бөгде біреу басқа бір тәсілмен өзгертті ме, ол жағын білмеймін. Ол өтінімін сағат 10:36 доля секундта берілген. Қалай болса да сағат 7:00 емес. Басқарма басшысы Сәкен Сәбиевтің айтуынша, кез келген қазақстандық 15 секунд ішінде өтінім беріп үлгереді. Десе де жауаптылар автонесие платформасында ақаулар болғанын мойындайды. Келесіде ол қателіктер қайталанбайды деп уәде берді. Ал ендігі пулға өтінім қабылдау қашан ашылатыны белгісіз. Ақауларды біз ретке келтіреміз. Қазір барлық өтінім бойынша ақпараттар жиналып жатыр. Сайт ұзақ уақыт жұмыс істейтін болғандықтан біз оны жаңартып отырамыз. Ендігі полға өтінім қабылдау қашан басталатын алдағы уақытта айтатын боламыз. Платформа іске қосылған алғашқы минутта сайтқа 125 мың адам кірген. 761 адам небәрі 18 секундта өтінім берген. Ал ендігі пулға 100 ғана орын ашылады. Ол кезде қазіргі 18 секунд тіптен қысқармақ. Автосарапшылардың пікірінше, бағдарлама халық үшін өте тиімді. Сол себепті секунд санағанша жыл сайын белгілі бір мөлшерде қаражат бөліп тұрса дейді. 125 мың адамның өтініш беруге талпынуы бұл жеңілдетілген автонесиенің халыққа өте қызық, өте тиімді деген сөз. Сондықтан бір жыл бөліп қойып, қалғанын револьвермен жүргізу бұл меніңше керек емес нәрсе. Жыл сайын бұған белгілі мөлшерде ақша бөліп тұрса, халыққа да тиімді болады, несиелендірудің бағдарламаның ары қарай жақсы жүруіне де мүмкіндік болатын еді. Осы айда өтінім берген 761 адамның жүзіне банк несие бермесе, немесе белгілі бір себептермен автокөліктерін алмаса, олардың орны келесі айдағы пулға ауыстырылады. Яғни келесі айда 100 емес, 200 адамның өтініші қабылдануы мүмкін. Ақбота Базарбай, Бағлан Жанғозин, Сараптаймс.